биыл астанада алғашқы медициналық санитарлық жәрдем орталығы пайдалануға беріледі сол жағалауда амбулаториялық емхана кешені мен юлинка елді мекенінде жүз адамды қабылдауға арналған отбасылық денсаулық орталығы да ашылатын болды бұл туралы елорда әкімі әділбек жақсыбековтың қатысуымен өткен көшпелі отырыста айтылды яғни бас шаһарда бар денсаулық сақтау саласындағы нысандар саны көбейе түспек биыл балалар жұқпалы аурулар емханасы мен жүз адамды қабылдай алатын медициналық әлеуметтік оңалту орталығының құрылысы аяқталады